Özledim ben seni oy ansap жүрем Sağmıştın saz benden sap жүрем tuğan жер Ауылымның түбін oy Kımbat mağan bildir ay Күн қақтаған tuğan жер Туған жер өзің дегендей жүремін әркез елеңдей Бір сезім билеп барадау жүрегім дүрсіл қағадау Армысыздар ма? Елімізде халықты ынтымаққа, ұйымшылдыққа, береке бірлікке бастайтын көрісу күні немесе амал мерекесі басталды. Ассалаумағалейкум. Армысыздар ма? Көрісу күні құтты болсын. Көрісу күнінің тарихы туралы халық арасында әртүрлі болжам, әртүрлі пікір бар. Қатынайтын көлік құралы, ат пен арба болған заманда алды 3 ай, арты 6 ай қыста бір-бірінен байланыс үзген ана жұрт пен мына жұрт қар еріп, күн жылығанда қайта қауышып көріседі екен. Ол күн наурыз айының ортасына тұспа-тұс келген. Сол дәстүрден осы амал мерекесі пайда болды деген болжам бар. Қазақ халқы жалпы көшпелі халық. Қыстан шыққаннан кейін, аман-есен шыққаннан кейін, себебі қыс басталғанда қоштасады екен қазақ. Қысты өткеннен кейін, жұт болады, анау болады, әртүрлі індеттер болады. Содан кейін шыққаннан кейін көріседі екен. Бұл 14-шіге неге түседі? Кезінде Шәкәрім жазған, Мәшһүр Жүсіп Көпей жазады. Ол 8 күн тойланады екен, наурыз күні. Бірінші күн 14-ші наурыз екен. Бұл амал күні, амал арабта көшпелі халық қой. Араб тілде амал деген наурыз деген сөз екен. Бұл көп дәстүрлер, қазақ жоғалтқан дәстүрлер, әртүрлі дәстүр орталық Қазақстан, солтүстік, шығыс, оңтүстік сақталып келді. Батыс Қазақстанда. Сондықтан еліміз қазіргі осы амал күні, көрісу күні батысты сақталып қалған екен. Бірақ жалпы халықта болған үлкен дәстүр. Себебі дәстүр болатында біз көшпелі халық аман-есен қыстан өтуіміз керек екен. Қай жақта жүрсекті де. Міне соқтан аман-есен өттік, бүгін көрісіп жатырмыз. Соңын жас қосылсын, жаңа жыл келді дегендей. Сол бірақ негізі наурыздың ең бірінші күні, біздің тойланатын 14-ші. 22-ші күн теңелі күні. Бүкіл ел боп, халық боп тойлаймыз. Амал күні құтты болсын, көрісі құтты болсын. Еліміз аман болсын, басымыз аман болсын. Ардайлап сіздермен көрісу үшін келдік. Берекелеріңіз құтты болсын. Жасыңыз құтты болсын. Бір жастарыңыз құтты болсын. Бақытты болыңдар қыздар, өркендерің өссін. Сәлеметсіздер ме? Көрісу күні құтты болсын. Бұл күні ауыл тұрғындары ерте тұрып, елең алаңнан жасы үлкен адамдарға сәлем береді. Көрші қолаң бір-біріне жасың құтты болсын, жасыңа жас қосылып, ғұмырың ұзақ болғай деп тілек айтады. Көрісу күні бұрынғы өкпе реніш кешіріліп, араздық ұмытылады. Наурызды әсіресе отбасылық деңгейде атап өтуге мән берілген. Көрісу тек адамдардың бір-біріне амандасып, жақсылық тілейтін, бір-бірімен қауышатын мерекесі ғана емес. Сондай-ақ жас үлкендерге ізет көрсетіліп, ілтипат білдірілетін күн. Өйткені көрісу салты бір күнмен шектеліп қалмайды. Наурыз бойы жалғаса береді. Ал ақсақал, өзіңізден бата сұраймыз. Иллахи амин ата. Айналайындар, қолдарын жайындар.
Наурыз мерекесі құтты болсын, денсаулықтарың мықты болсын, дастархандарың асқа толып, ыдыстарың асқа толсын. Отбасыларың аман болып, шаңырақтарың жастыққа толсын. Әумин, қабыл болсын. Ұлыстың ұлы күнін ұлықтай берейік. Той тойға ұлассын, қазақ елі.